ақ пен қара мырзахан ахмет өмір деген қызық қой жүре берсең көре бересің дегендей тіршілікте талай талай тағдырларды бастан өткізеді екенсің ойламаған оқыс оқиғалар да болып жатады екен кездеспесем деген адамдармен де кездесіп қалып жатасың бұл жолы осындай кездейсоқ кездесу болды біздің аудандық аурухананың бірінші қабатында жақсы жабдықталған екі люкс палата бар мұны ақылы палата деп те атайды бұл жақтың кіріп шығатын есігі ғимараттың сырт жағында аурулармен араласпайсың топырлап келіп кетіп жатқан адам да жоқ тып тыныш науқастанып қалған аудан басшылары ықпалды адамдар осы палаталарда ем қабылдайды немесе тиісті ақысын төлеген басқа кісілерде де емделе алады бөлменің ішінде аурухана төсегінен басқа жазу столы орындықтар жұмсақ жиһаздар теледидар телефон да бар әжетхана шомылғы да ішінде қонақ үй сияқты осыдан біраз жыл бұрын осы люкс палаталардың бірінде емделіп жаттым Екінші палата бос тұрған бір күні сәскеге қарай дәрі дәрмектерімді қабылдап болған соң дәлізге шығып тұрғам сыртқы есік ашылып қасында кіп кішкентай әрі қайыстай қатқан қара бар бас дәрігер кірді мені көріп сәлемдесті де әлгі кісіні бос тұрған люкс палатаға апарып жайғастырды Маға сосында екі үш күн түнеп шығуыңызға рұқсат етемін одан әрі мүмкіншілік жоқ деп бас дәрігер шығып кетті сәлден кейін әлгі қара маған келді Келіңіз отырыңыз деп жұмсақ диванға жайғастырып электр шәйнекті тоққа қосып үйден келген дәмді шығардым ақсақал жөн сұрасып отырайық қайдан келдіңіз қандай науқаспен түстіңіз деп сөз бастады іні мен емделуге келген адам емеспін Бара жер басар тауым болмағандықтан аудан аудандар таралып, бұрынғы аралас құралас қызметтес болған дәрігерлерге барып қонып түстеніп жүрген жайым бар бәрібір бұрын өзің қызмет істеп жүрген кездегідей болмайды екен баяғы көз көргендердің құдайға қарағандары болмаса кейбіреулері қабақтарын кіржитып жақтырмай қарсы алады имандылар болса бірер күн үйінде түн өтіп немесе екі үш күн ауруханасының бір бұрышына қондырып шығарып салат. Үй жоқтың, деген осы. Мұна сендердің бас дәрігерлерің қанды да бұрыннан танушым. Кезінде көп жәрдемінде тиген соны бұлдағандай болып келіп отырған жайым бар бір кішкене жұмыс қырқылтайдың ұясында ұя тауып береме деген есек дәмемен келіп бірақ үмітім ақталмады екі үш күннен артық түнете алмаймын деген сөзін жаңа өзің естідің ғой деп қара шал бір тоқтады көзінде көзйнек үстінде көне тоз костюм бар, басында баяғының ескі қалпағы бар қария көз алдында екі иығы қушиып белі бүкшиіп шөкті де қалды кетім үй жайыңыз отбасыңыз қайда неге мұндай күйге түстіңіз деуге дәтім бармай шай ішіп дәм татыңыз деуден әрі аса алмадым бірақ ішкі әлемім астан кестен сөз ләміне қарағанда кезінде әжептәуір қызмет істеп талайларға шарапаты деген кісі сияқты Ал енді, қартайғанда бұған не болды екен? Осы кезде есігі ашылып менің емдеуші дәрігерім келді аққұба өңді сұңғақ бойлы сұлуша келген жігіт ағасының дене бітімі де тіптік әдемі үстіндегі ақ халаты оны мүлде ажарландырып жібереді екен жуырда ғана атырау жақтан бізге терапевт болып ауысып келіпті есімі қалижан өзі қандай көрікті азамат болса жан дүниесі де сондай сұлу да бай ақ көңіл парасатты өмірден көрген түйгені көп байыпты азамат екенін алғаш танысып та сөйлескенде бірден байқадым оның үстіне біліктілігіне тәжірибелігіне де тәнті болған жайым бар екі үш жылдан бері екі бүйрегім ашып ауырып әбден мазалай берген соң аудандық аурухананың бас дәрігері серікханға барып жайымды айтқан едім ол маған екі бүйрегімді өзіге түсіріп нәтижесін алып келу үшін облысқа жолдама бергізген соң өзіден өткем ондағы мамандар бір бүйрегіңіз семіп бара жатыр екен кішірейіп кетіпті деп екі бүйрегімнің де көлемін жазып берген сонан соң бұл нақтаманы алып облыстың бас урологына барып ем нәтижесін қарап көрді ауруханаға жатыңыз отаның ақшасын төлесеңіз болды кішіреген бүйрегіңізді кесіп тастай салам деп күледі бас, қалжақ бас біреу сияқты көрерміз деп ауданға қайттым бірақ отаға түсіп бір мүшемнен айырылуды іштей қалап тұрмағаным аян аудандық аурухананың бас дәрігері серікханға келіп жағдайымды айттым мәке деді ол узидің нәтижесіне қарап отырып бізге жақында атыраудан бір жақсы дәрігер ауысып келген сол кісімен кеңесейік серікхан телефонмен өзі айтқан дәрігерді кабинетіне шақыртып алды да та мені табыстады ол мені арнайы кабинетке ертіп барып кушеткаға жатқызып екі бүйрегімді сыртынан әрі түрткілеп бері түрткілеп ауырама деп сұрады ауырмағанын айттым сонан соң ол сіздің екі бүйрегіңіз сапсау, сап сау бірақ беліңізге омыртқаңызға тұз жиналған екі бүйрегіңізді ашытып әсер беріп жатқан сол деді олай болса неге бір бүйрегім кеткен деп таңырқай сұрап едім дәрігер кей адамның бір бүйрегі үлкен екіншісі кіші болып жаратыла береді мен мұны өз тәжірибемнен білем. мұндай жағдайды талайрет рет көргім", деп менің көңілімді орнына түсірді де қайтадан бас дәрігерге ертіп барды бұл кісінің ауруы астехандроз бүйрегі сау деді онда бұл кісіні люкс палатаға жайғастырып өзіңіз емдеңіз деп тапсырды бас дәрігер мені оған өзі бір мың болғыр жігіт екен елпілдеп жүріп қабылдау бөлімінен қағаздарымды толтыртып люкс палатаға жайғастырды да сол күннен бастап ем домына кірісті оншақты күнде екі бүйрегімнің ашып ауыратыны басылып есімді жиып қалдым жаңа келген дәрігердің шынында да білікті маман екеніне көзім жетіп оған деген құрметім арта түсті ол өзі күнделікті қасымда біраз отырып әңгімелесіп кетуді әдетке айналдырып алған аз уақытта бұрыннан сыйлас адамдардай достасып кеткен жайымыз бар дәрігер қалижан қарашал екеуміздің әңгімеміздің үстінен түсті қалеке отырыңыз қарияның сөзін тыңдайық деп мен дәрігерге қарап ол диванға барып жайғасты да біздің сөзімізге құлақ түрді мен қатқан қарашалға қайта көңіл бөліп аға дәрігерлермен қатысым болды деген сөзіңізге қарағанда сіз бұрын бас дәрігер немесе денсаулық сақтау басқармасының бастығы болған сияқтысыз деп сұрадым Өхі, мен облыстың сот сараптама орталығының бас патолог анатомы болып 45 жыл қызмет істедім бауырым деді қария сол кезде облыстың аудан аудандарында кездейсоқ кісі өлімі болып жатса мені шақыртып сараптама жасататын былайша айтқанда өлікті сойып неден өлгенін анықтап беретін бас маман едім сот іс қарағанда менің қорытындымды негізге алады сол кездерде көп науқастар жергілікті дәрігерлердің нақтаманы дәл қоя алмау салдарынан біліксіздігінен өліп жататын мұндайда мен осылай деп шындықты жазып берсем емдеуші дәрігер сотталып бас дәрігер жұмыстан қуылар анық мен соларды осындай көп қиындықтан құтқарып қалған адаммын аудандық қалалық ауруханалардың бас дәрігерлері менің алдымда құрдай жорғалайтын заман ай енді міне бәрі де мені елегісі келмейді қария ауыр күрсінді де әңгімесін қайта сабақтады тек дәргерлер ғана емес милиция прокуратура сот қызметкерлері де менің қызметімді көп пайдаланды ұрыс жанжалдан кісі өлімі болып жатады басқа да қайғылы жағдайлар кездесіп қалады сотың барма, прокурорың барма қылмыскерді ақтап алу үшін немесе қаралау үшін менің қортындыма сүйенеді жалынып жалбарынып, мұны адамды қылмыстан арашалап аласың десе өлген адам өлді ғой деп марқұмның өзін кінәлігіп талай қағаз жазып бердік қой небір пендешілік өтті бастан қазір заманда қоғамды өзгөрді енді сенен. оның несін жасырам деп қарашал тағы біраз үнсіз қалды Ағасы осы, сот сараптама саласында қызмет істеген жылдарыңызда қанша өлікті сойғаныңызды білесіз бе деп қалдым мен де бала сияқты сөйліп. үстінен сөйлеп неге білмейм білем. бүкіл қызмет жылдарында мен қырық бес мың мәйітті сараптама жасаған маманмын деді патология анатым жайғаны ешкі сойғандай аға біреулерді қылмыстық істен соттан арашалап қалғаныңыз дұрыс шығар ал бірақ көпе көрінеу біреуді қаралап қиянат жасаған кезіңіз болды ма деп тағы бір сұрақты төтесінен қойып жібердім жылқы кісінескенше адам сөйлескенше дегендей біраз әңгімелескен соң ол кісіге бойым үйреніп еркін сөйлеп жібергенімді өзімде де аңғармай қалыппын қара шал да мені жамн қартайғанда осындай күйге түсіріп жанымды жылдар бойы жегідей жеп келе жатқанда осы жазықсыз жанның көз жасы емес пе деді ол ауыр күрсініп енді ғана ел қатарына қосыламн ба деп болашаққа деген зор үмітпен қарап жасағаштай ағаштай қалып өсіп келе жатқан бір жас жігіттің болашағына балта шауып жібергенім үшін өмір бойы өкініп келем. ол кезде мен де жаспын, жас маманмын тас өрге домалап тұрған кез жоғарда айтқандай прокурорды сотта милицияды милицияда менің шашпауымды көтіріп, көтеріп соңымнан жүгіріп жүрген дәурен бір күні сараптамаға бір бой жеткен қыздың мәйіті түсті аудан прокуроры маған өзі келді жақы деді прокурор бұл өлген қызды бір жігіт зорлаған көрінеді әрі бұл қыз райкомның бірінші хатшысы пәленшекеңнің жақын туысы екен сол кісі маған тапсырды әлгі жігітті түрмеде шірдеу керек деп сараптама қорытындысын осыған лайықтап жасап беріңіз. қызметіміз бір бірімізге тығыз байланыстағы кісілер болған соң ойланбастан жарайды дедім Мәйтті аштым барлық ішкі ағзаларын мұқият зерттеп қыздың қояншық ауруымен ауыратынын анықтадым ешқандай зорлық жасалмағаны алайда жігітімен жақындасқанда ұстап, өліп кеткені белгілі болды Байғы сүкіт қыздың ауруы екенін білмегеніне жазған ау сірә кейін сот процесі кезінде жігіттің ата анасы екі жас көптен бері сыйласып сырласып үйленуге келісіп жүрген, оны қыздың ата анасы да жақсы білетін, бірақ олар қарсы болып отырған, айтып зар жылады ал соттың төрағасы менің сараптамамның қорытындысы бойынша жас жігітті қызды зорлап өлтірді деп ұзақ мерзімге соттап жіберді Ә, егер мен сараптамамда қызға ешқандай зорлық жасалмағанын оның қояншық мен ауырған жазып бергенімде жас жігіт жазадан құтылатын ет. амал не мен ақмақтықпен ақымақтықпен жігіттің өміріне балта шапқарымды өзімде білмей қалдым сол жігіт 15 жылдық жазасын аман есен өтіп келді ме келсе қандай азамат болды екен деп ойлаймын байқұстың жас өмірі қапасты өткенде жазықсыз жазаланғанына кінәлі мен болдым ғой деп толғанғанда ұзақ түн кірпігім айқаспайды ішкі дүниемді от қарып жатқандай ұзақ жылдар бойы азаппен өмір сүріп келім. Қарашал ауыр күрсінді мен не білмей үнсіз қалдым бұдан 25 жыл бұрын немере әнім тосыннан қайтыс болғанда аудандық ішкі істер бөлімі мен прокуратура облыстан сарапшы алдырып сараптамадан өткізгені әлі есімде ұзын бойлы көзіне көзәйнек кейген қалың қара шашын шалқайта қайырған жағына пышақ жанығандай ашаң қара жігіт сараптама жасап қорытындысын ішкі істер бөліміне өткізіп кеткен сол болып шықты. ішіндегі мұңзарын шершеменін айтып жеңілдейін деді ме қара шал әңгімесін жалғады аталарымыз біреуге қиянат жасасаң алдыңа келеді деуші сол сөзге мән бермей келіппіз ау әлгі жігіттің қиянаттың құрбаны болуы атанасының анасының көз жасы мені жібермеді ау деп күйзелем үнем. кезінде дүниеден кенде болған жайым жоқ отбасымда таршылық көрмеді зіңгірлетіп үй салдым балаларымның бәрін оқыттым үйлі жайлеттім. еттім ал енді қартайған шағымда кемпірім өліп қалды бір балам жынданып кетті тағы бір балам нашақор болып үй жайды есірткіге айырбастап жіберді баспанасыз қалдым болмаған, жазықсыз кісіге жасаған қиянатым үшін алланың жіберген зауалыма кім білсін? бара жер, басар тауым жоқ кісіге қылған қиянат қайта өзіңді табат деген осы болса керек деп шал көзіне жас алды бұрынғыдан да бүкшиіп айналған оны аяп кетсем де соның кесірінен 15 жыл арқалап кеткен бейтаныс жігіттің тағдыры менің жүрегімді осып осып өткендей Аға сонда сот сараптамасының қортындысын жалған жазып құрбандыққа шалып жіберген жігітіңіз мен болатынмын деді кенет дәрігер қалижан қара менді оған жат қаратық. әдеміше аққыба жүзі шүберектей бозарып құп қу болып кетіпті басалқалы парасатты азамат емес пе ашуын тезіркіп, бойын әп билеп ала қойды бұл әңгімені бұрын тіс енді міне сіздің жан күйзелісіңізді сезіп жаным ашығандықтан кейінгі тағдырым туралы баяндап беруді жөн көрдім деді дәрігер сот үкімі шыққан соң мені жамбылдан ақтөбеге алып кетті түрмедегі күндерім сүреңсіз өтіп жатты бір күні анам мен бауырларымнан хат алдым гүлжанның маған сені сүйем сен үшін жаным құрбан өзіңсіз өмір сүре алмаймын тез үйленейікші деп өліп өшіп жазған хаттарын екеуіміздің бірге түскен суреттерімізді тойға шақыру билетін дайындап жүретік. соның бәрін бір білікті заңгерге көрсетіп кеңес салған, енді іске сол қысараласы бараша бараша түскелі отырған жазып олар бірақ бұдан бірдеңе шығарына сене қоймадым арада жарты жыл өткенде маған қайтадан сот болды сот мәжілісінде прокурор мен судья баяғы сот сараптама қорытындысын алға тартып еді менің шешем мен бауырларым жалдаған адвокат оларға табандылықпен қарсы тұра білді қыздың жігітке жазған хаттары міне менің қолымда сенсіз өмір сүре алмаймын сүйем күйем деп жазыпты екеуінің тойға арналған шақыру билеті де бар осы құжаттың бір бір данасын сіздерге де өткізгем осыншама өліп үшкен қызды сүйген жігіті зорлат деген сөз көңілге қона ма бұл бір деңіз екіншіден қыздың жас кезінен бері қояншықпен ауыратыны аудандық ауруханада есепте тұратыны туралы мәліметтерді таптым анықтамасы мынау мындай науқас қыз заңды некеге тұрып жұбайлық қатынасты бастағанда да өліп кетуі мүмкін еді ғой бұл аз десеңіз жігіттің кінәсіздігін дәлелдейтін айғақтарым тағы бар деп қорғаушым бір құшақ қағазды соттың алдына қойды алғашқы күні сот отырысы осымен аяқталды екінші күні сот жарыс сөзді көпке созбай бұрынғы үкімнің күшін жойып мені бостандыққа шығарды елге баруға ұялған соң ақтөбеде қалып зауытта жұмысшы болып істедім жыл бойы сабаққа дайындалып келесі жылы ақтөбе мемлекеттік медицина институтының емдеу ісі факультетіне оқуға түсіп алты жылда оны ойдағыдай бітіріп шықтым ұзақ уақыт ақтөбеде атырауда қалалық және облыстық ауруханаларда қызмет істеп отыз жылдан соң ел жаққа оралған бетім осы Келіншегімде дәргер дәрігер үш баламыз бар деп менің емдеуші дәрігерім қалижан қарашалға қарадыойпырмай әнім бар екенсің ғой тірі екенсің қой, жақсы азамат болыпсың. кешір кеірмен бейбақты Деп қарашал дәргердің алдына жүрелеп отыра кетті. Ақса қалқы тұрыңыз, мен сізді баяғыда кешіргем. қыздың ағайыны ақ дегені алғыс қара дегені қарғыс болып тұрған ауданның бірінші басшысы еді ғой істің бәрі соның екпінімен өрбігенін де білемін аққа қара жұқпайды дегендей ақ адам қанша күйе жақса да бәрібір ақ күйінде қалатынына көзім жетті деп дәрігер қара шалды орнынан тұрғызып Оты отыз жыл бойы. Жан асапын тартып келген мен бейбак. бір жеңілдеп қалдым ғой шырағым деп кемсеңдеді қара шал? Ед, дәл қазір өліп кетсемде арманым жоқақсақ сіз өлгенде біздің жеріміз кеңейеді дейсіз бе талқаныңыз таусылғанша жүре беріңіз мен облыстық денсаулық басқармасына айтып сізді қаладағы қарттар үйіне орналастырып қоямын деді дәрігер қарашалға қамқорлық танытып мен дәрігер қалижанның адамгершілігіне қайран қалдым тіпті оған деген ықыласым да түсті Қарашал үстінен ауыр жүк түскендей құнжыңдап өз бөлмесіне бара жатты жүрегі кең адал ниетті дәрігердің қолы да шипалы екен сол жолғы емінен кейін бүйректерім қайта ауырған емес мына оқиға да тұрып қалды. оы оқыған қуат ахметжан